Саламатсыздар. Эфирде Постскриптум бағдарламасы, студияда Бақытгүл Төлеухан қызы. Шомылу маусымы басталғалы су тоғандарында қайғылы жайттар жиіледі. Кәмелеттік жасқа толмаған бала да, ересектер де су құрбан болуда. Бүгінде рұқсат етілмеген жерлерде суға шомылу балаларды ересектер қарауынсыз суға түсіру жайттар бойынша әкімшілік жауапкершілік жазасы қарастырылып отыр. Судағы қауіп-қатерді болдырмау қауіпсіздік шаралар жайында. Бүгінгі хабарымызда сөз қозғасақ, студиямыздың қонағы облыстық төтенше жағдайлар департаментінің аға офицері капитан Жанабаев Еркін Әділбекұлы. Еркін Әділбекұлы, студиямызға қош келдіңіз. Еркін Әділбекұлы, енді биылғы жылы өкінішке орай, жалпы жыл басынан судағы қайғылы жайттар жиілеп отыр. Статистикамен нақтылап мәлімет келтіріп айтып өтсеңіз. Жыл басынан бізде Қарағанды облысының су айдындарында 11 адам суға батып кетті, оның ішінде 5 жас өспірім бала. Жас аралығының нақтылап айтып кететін болсақ, ол 13 пен 17 жасар аралығында жас өспірімдер. Бұл жазатайым оқиғалар Қарағанды, Теміртау, және Абай, Асакаровка, Бұқажырау, Ақтоғай аудандарында орын алған болатын. Алдыңғы жылғы ұқсас мерзіммен салыстыратын болсақ, бұл бізде 2 есеге көп. Алдыңғы жылы бізде 4 адам суға батқан болатын. Өкінішке орай, және оның арасында 2 бала. Осында бізде жалпы статистика қазіргі уақытта. Көп жағдайда нендей себеп? Адамдардың салғырттығы дейміз, қауіпсіздік шараларын ұстанбау деп дейтұрғанмен, осы биылғы жыл үлесінде орын алған қайғылы жайттар бойынша сіздер қандай бір болжамды тұжырымдама жасап отырасыздар ғой? Нендей себеп болып жатыр? Жаңа су айдындарында орын алған жазатайға біз жазатайым оқиғаларға талдау жасадық. Осы талдауға сәйкес ол судағы жазатайым оқиғалар ол адамдардың су қауіпсіз ережелерін, жеке қауіпсіз ережелерін сақтамағандықтан болып отыр. Ол мысалға айта кететін болсақ, ол мас күйінде суға түсу, жаңа ересектердің балалардың қараусыз қалдырып кету, және өз күштеріне тым асыра сену, бағалау, және ол тыйым салынған жерлерде суға түсу болып табылады. Осындай оқиғалар бізде. Енді өз күштеріне сеніп жаңағыдай алысқа жүзіп кетеді ғой сонда. Бір жағадан екінші жағаға әсіресе ол балалар, жасөспірімдер ойын сауық ретінде бір-бірімен бәсекелесіп бір жағадан екінші жаға жүзіп өтем деп сөйтіп өз күштерін асыра бағалап қатты тереңдікте қалып қалады. Нақты биылғы жылы осындай себеппен ажал құшу оқиғасы тіркеліп отыр ғой. Дәл солай, иә. Алысқа жүзіп барам кім бірінші деген сияқты, одан балаша өзінің шама шарқына шамасы келмей қалды. Ақтоғай ауданында орын алған, және Нұра көлінде, Бұқажыр ауданында сондай бір оқиғалар орын алған болатын. Жыл сайын осы статистика бойынша, жыл сайын осы негізгі себептер болып табылады. Және тағы да бір ол себептің бірі, ол түнгі уақытта суға бару. Бұл әсіресе мас күйінде ересектер көлдің жағасында демалып отырады да, суға түседі мас күйінде, және өкінішке орай суға батып кеткен жағдайлар бізде орын алып отыр. Ал енді күннің қатты ыстығынан ыстықта жатып, мәселен адамның ағзасына дауыр тиеді дейді ғой, қатты ыстықта күнге қыздырып жатып бірден суық суға түседі. Иә, қазіргі аномальды ыстыққа байланысты қазір осы мамыр айында қатты ыстық болды, 40 градустың шамасында осы бір апта бойы адамдар жағада демалып отырады да, ішімдік ішеді, одан бөлек шашлық жарты етеді, сол кезде бір ыстықтан бірден суға түседі, секіріп түскен кезде дене бұлшық еттері оған бейім болмай қалады, үлгермей қалады да, тырысып суға батып кетеді солай. Көбінесе жасөспірімдер ойын сауық ретінде мосттардан, нелерден, биіктіктерден суға секіреді, бірден ыстық күйінде келе салысып киімдерін шешіп кетеді, бірден суға секіріп кетеді. Сондықтан осындай денелері бұлшық еттері тартылып қалады да, аяқтары, қол аяқтары тартылып қалады. Тағы да нақтылап өтейін, биылғы жыл үлесінде осындай болды. Болды, иә. Биіктіктен секіріп одан суға батып кеткен жағдай балалар арасында болды. Қазіргі уақыттың өзінде
күнделікті біздер рейд барысында, патрульдеу барысында жаңа осындай әсіресе жаңа балаларға көңіл бөлеміз ғой. Әсіресе балалардың қауіпсіздігіне, олардың жаңа ата-аналарының қараусыз жүргендерге, жаңа мас күйінде суға шомылып жүргендерге, соң полиция жаңа қызметкерлерімен бірлесе отырып, жаңа рейд барысында осындай асыра көңіл бөлінеді. Сондықтан мысалы қарағанын алатын болсақ, жаңа ЖБИ су айдынында, жаңа карьер ғой былай айтқан кезде, ол ресми түрде бекітілмеген бұл орын ол. Шомылуға рұқсат етілмеген жер ол. Керісінше ол тыйым салынған жер болып белгіленген, өйткені карьер оның су түбі тексерілмеген, оның судың түбі тас былай айтқан кезде карьер ғой бұл. Сол жаңа карьердің жаңа өзінің рельефіне байланысты, жаңа тастан жаңа биіктіктен секіретін балалар көп. Сонда бейімдеп алғанда бір жер бар да сол жерге. Сол жерге көп балалар секіреді. Сон бірақ біздің қойылған талаптарға көбінесе жаңа ересектер болсын, балалар болсын, жаңа құлақ аспайды. Сондықтан да енді Еркін Әділбекұлы, енді жаңағы қауіпті отырған жерде тексеріс жүргізу, оқшаулап тастау мүмкіндіктері бар ма? Енді ол жерде сіздің мамандар енді күн ұзаққа тексеріп тұра алмайтын шығар, шыны керек, иә. Бірақ енді қандай да бір сол жерге бармайтындай қып істеп қоюға болады ма? Иә, біздер жаңағы шомылу маусымы басталар алдында біздер төтенше жағдай департаментімен жергілікті атқарушы органдармен бірлесе отырып ауқымды жұмыс басталады. Ол жаңа көктем кезінен басталады. Жалпы бізде айта кететін болсақ, облыс бойынша 2000-ға жуық су айдындары бар. Негізінен өзенде бар, жаңа бәрі Нұран бар, мысалы айта кететін болсақ, жаңа каналдар. Оның ішінде біз жаңа облыс мәслихатымен жаңа 283 су айдын ресми түрде тыйым салынған орын деп белгілеген болатынбыз. Бұл орындар ең көбі жаңа Осакаровка, Бұқажырау аудандарында және Абай ауданында. Жаңа бұл орындарда біз жергілікті атқарушы органмен бірлесе отырып тыйым салу белгілерін оратқан болатынбыз. Жалпы айтқан кезде 2017 жылдан бастап өзі 1600-ге жуық тыйым белгілері жаңа орнатылған болатын су айдындарында. Бірақ өкінішке орай жаңа ересектер болсын, балалар болсын, бұл белгілерді жаңа вандализм деп айтамыз ғой, сындырып кетеді, жаңа мүмкін жаңа металға біреу тапсырып кетеді, қиратып кетеді, сөйтіп құлатып кетеді, сондай даже не болатқан бар жағдайлар. Сол судың өзіне тастай салады, судың ішіне лақтыра салады да сол жерде шомылып жүреді өздері де. Сондай орындар бізде өкінішке орай орын алып жатыр облыс аумағында. Оны бірақ біз қайттан саламыз, бірақ өкінішке орай қайттан сындырып кетеді. Оны жаңа фото фактілер бәрі бар бізде, жаңа жергілікті атқарушы органдарға бәріне біз жаңа оны жібереміз. Жаңа полициямен, егер де полиция басқармасымен бірлесе отырып жүргізген рейд барысында оны байқап қалатын болсақ, жаңа ол әкімшілік жаңа бұзушылық ретінде жаңа протокол толтырамыз, жаңа хаттама. Енді бірақ суға түсем деген сондай бір қызығушылық салдары осындай жайтқа жеткізіп отыр ғой. Иә. Жаңағы тақтайшаны алып тастайды да, емін еркін тақтайша жоқ деп суға түседі. Мен білмеймін деп. Бірақ арты осындай қайғыға жеткізіп жатыр. Биылғы жылы осы рұқсат етілмеген жерде шомылып бақилық болған оқиғалар бар ғой, иә? Иә, жаңа осы айтып кететін жағдайлар бойынша жазатайым оқиғалар жаңа айтып кеттім, 11 адам суға батты, оның ішінде 5 бала деп. Сол жазатайым оқиғалардың барлығы осы суға тыйым салынған жерлерде орын алған болатын. Бұл жаңа біз неге тыйым саламыз бұл жерлерде? Бұл жерлерде жаңағы су түбі араларында жаңа тереңдігінде қатты айырмашылық бар. Айтады ғой, перепады глубин деген бар. Ол деген ойыс жерлер бар, ойыс жерлер бар, терең жерлер бар. Жағалаудың шеті сияқты, бірақ жаңағыдай ойыс ойыққан жерлер бар. Айырмашылық қатты бар тереңдікте. Одан кейін судың түбі қауіпсіз емес, жаңа қоқыстар жиналған, адамдар жаңа айтып отыр ғой, тыйым салынған белгілерді кейбірлері сол суға лақтыра салады кейбірлері. Одан кейін жаңа судың түбінде жаңа тас болуы мүмкін, басқа темір тесек болуы мүмкін. Сондықтан да бұл жерлерді біз тыйым салынған жерлерді белгілеген болатынбыз. Одан бөлек санитарлық жағынан жаңа судың сапасы сәйкес келмейді. Ол жаңа көбінесе тыйым салынған жерлер біздер айтып отырмын, карьерде жаңа ойыстарда жаңа рельефке байланысты қарын еріген суы немесе жаңбырдың суы, былайша айтқанда таза су емес, ағын су емес, ағын су емес, былай жиналып қалған лай суы мысалы айтқан кезде.
дерт чыгуу да мүмкүн го, мисалы ондай жерлерде. Былай караганда энди. Шыны керек сасык суу го, мисалы. Сасык суу болот. Мына адам агзасына да зыянды. Хабарымызды одан ары жалғастырамыз. Бүгінгі бағдарламамызда су тоғандарында жиілеп кеткен қайғылы оқиғалар жайында, жалпы суда қауіпсіздік шараларын ұстану қажеттігі турасында сөз қозғалды. Студиямыздың қонағы облыстық төтенше жағдайлар департаментінің аға офицері капитан Жаңабаев Еркін Әділбекұлы. Ескерту жоқ емес, ескерту бар. Жылда сіздер де жалпы мектеп тарапынан да дабыл қағылып, рейдтік шаралармен жағажайларға барып, мәселен, жаднамалар таратып жатасыздар. Енді дей тұрғанмен биылғы жылды осы қауіп-қатерді ескеріп, қайғылы жайттарын жиілегенін назарға алып, әкімшілік құқық бұзушылық тарапынан да сондай бір қатаңдатып жатсыздар, осыған тоқталып өтсеңіз. Мәселен, балалар рұқсатсыз ата-ана, ересектер қарауынсыз жүрсе, ата-анасына айып салынады, айып салынады, иә. Және әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне сәйкес 364-ші бапқа сәйкес жаңа тыйым салынған орындарда суға түсуге, жаңа мал суаруға немесе жаңа кішігірім жаңа скутерлерді катерлінуге жаңа тыйым салынған. Бұл айыппұлға қарасты, жаңа бірінші дегенде орын алған болса ескерту беріледі. Ал жыл барысында, бір жылдың ішінде дегенде қайталанатын болса, заң бұзушылық үшін жаңа 2 МРП, 2 жаңа көрсеткіш ретінде жаңа айыппұл салынады ата-аналарға. Және қоғамдық орындарда ішімдік ішкені үшін жаңа әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне сәйкес 440-шы бабына сәйкес жаңа бізде айыппұл салынады. 7 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде. Оны жаңа егерде кәмелетке толмаған балалар болатын болса, оның ата-аналарына жаңа осындай айыппұл салынатын болады. Енді жағажай бұл қоғамдық орынға саналады. Осы орайда енді бала демекші ересектерде осындай ішімдік ішкен күйде болса, алкоголь өнімдерін тұтынып отырса, айыппұл салынады. Алдымен ескерту, иә? Алдымен ескерту, ол бір жылдың ішінде қайталанатын болса, айыппұл салынады. Рұқсат етілмеген жерлерге шомылған кезде аңғарып қалсаңыздар. Біз жаңа біздің құтқарушылармен жаңа патрульдеу барысында бізде күніне бірінші рет патрульдеу өткізіледі. Жаңа айтып кеттім ғой, су облысы бойынша жаңа су айдындарында 2000-ге жуық бізде орын бар. Оның бәріне біздің құтқарушылар саны бойынша жеткіліксіз. Біз облыс бойынша жалпы 6 құтқару бөлім бар. Тікелей су айдындарында орналасқан, оның ішінде жаңа 88 адам бар, 100-ге жуық адам бар. Оның ішінде жаңа қайықтар бәрімен жабдықталған, бірақ оның бәрі су айдынан жетпейді бізге. Сондықтан жаңа патрульдеу барысында жаңа біз жаңа халықпен үгіт насихат жұмыстарын өткіземіз, жаңа су ережелері бар парақшалар таратамыз, жаңа насихаттау басына жаңа ескертеміз адамдарды көбінесе. Әртүрлі адамдар болады, кейбірлер оны жаңа әсіресе мас күйінде адамдар оны қабылдамайды, жаңа елемейді, жаңа біздің талаптарға бұл жерде тыйым салынған жерлерде шомылу болмайды деген біздің селқос қарайды дейсіз ғой. Селқос қарайды, жаңа талаптарға біздің елемейді, және жаңа суда жаңа жүзуді жалғастыра береді көбінесе. Бұдан бөлек кейбір жаңа полиция қызметкерлерімен жүргізген рейд барысында да олар жаңа полицияға да елемейтін жағдайлар болады. Ол әсіресе мас адамдар әрине. Сондықтан әртүрлі жағдайлар болады. Кейбіреулері түсінеді, балаларына жаңа балаларына әкеп жетектеп әкеп жаңа түсіндіріп жататын жағдайлар болады. Жаңа міне сіз айтыңызшы балаға жаңыз өз жүрмесін деп, алысқа ұзамасын деп, иә, өздігінен суға бармасын деп жаңа айтып беріп қол алысып жататын жағдайлар да болады. Жаңа рахметтерін білдіріп, алғыстарын білдіріп әртүрлі жағдайлар болады. Бірақ дей тұрғанмен әлі де болса тұрғындарымыз осындай селқостық танытып жатыр ғой. Селқостан, иә, танытады. Бізден жаңа бұқаралық ақпараттық қызметтерінде алып жататын болсақ, жаңа интернет желісінде әртүрлі адамдар жаңа комментарийлерін оқисыздар ғой өздеріңіз. Әртүрлі жаңа комментарийлер болады. Мысалы, біз соңғы кезде біз өткізілген SMS жаңа тарату арқылы сот жаңа мобильдік оператор арқылы өткіземіз жаңа SMS хабарландыру жаңа су айдындарында қауіпсіз ережелерін сақтаңыздар, балаларды қараусыз қалдырмаңыздар деп жаңа күн қатты ыстық, балаларды жаңа қараусыз қалдырмаңыздар деп. Соның бір жаңа бір комментарийде адамдар бұл жаңа төтенше жағдайлар департаменті тарапынан болып отқан құлақтандыру бізден әбден шаршатты, бұл неге күніне жібере береді деп сөйтіп әртүрлі наразы пікірлерін білдіріп жатады, иә, адамдар бар сондай.
Ашындыгында, мәселен, былтырга караганда биылгы жыл үлесинде суда ажал кушкан. Иә, ажал кушкан адамдар өтө көп. Адамдар көбөйдү. Бул энди дабыл кагарлык, сондай аландарлык жагдай го. Иә. Жанды адамдар бирли, экили эмес, кос-костап кетип жатыр. Энди элибиз боюнча да эстеп жатырбыз осындай кайгылы жайттарды. Иә. Ошо орайда жана айтып өттүңүз, күннүн сондай апталапсыздыгы, күрт түсүп кетүү казирде энди орун алып тур. Суга бирден түспөө де керек го, иә? Осындай эскертип айтып өтсөңүз. Жана суу айдындарында эң алдымен жана тыйым салынган жерлерде түсүүгө болмайт. Эң алдымен. Ол жерде жана куткаруучулар биздин посттарыбыз жок. Өткөнү. Жана ол жерде суунун түбү текшерилмеген. Ким бар экен, не болгонун билмейт ол жерде. Ол жана санитарлык жагынан сапасына сайкес келмейт биринчиден. Сондуктан тыйым салынган жерлерде сууга түсүүгө болмайт. Экинчиден сууда коопсуз жерлерди сактоо керек. Ол жанагы балдарды кароосуз калдырмоо керек. Жане мас күйүндө сууга түшпөө керек. Жана ано айтады үрлөмөлүү матрастар менен жана алыска шуга болмойт. Биз Балкаш көлүндө бизде бир орун алдыбыз. Жакында жүзү билмейтин бир эресек адам матраска жана жатып алып сууга кетип койгон алыс. Он жана туускандардын баары дем алып отурган. Он туускандар аңгармай калган. Суунун бетинде жана матрас калкып жүрдү, өзү жок. Сууга түшүп кеткен го. Ага, матрас алып кетти да, анан кыз жүзү билмейт, сууга батып кетти. Иә, сууга батып, сондай бир орун алган болатын бизде, кайгылуу окуя. Сондуктан жана үрлөмөлүү матрастарга көп сене берүүгө болмайт. Балдар жана алыска кетип калат, сол матрастарга сенет жана надувный круктар деп айтабыз го, соларга. Жана таныс эмес жерлерде сууга түшүүгө болмайт, секирүүгө әсіресе. Көп балдар бизде келе салып жана ауыл аймактарда жана сууга секирет, жана талдардан, ар түрлүү бийиктиктерден. Сондуктан жана ошондой суунун астында эмне бар экен? Эмне бар экен билмейт. Мүмкүн ал терендиги сай кемесинин чыгар ал жана бийиктикке. Аяктарын, кол аяктарын сындырып ататын жагдайлар да болот. Мүмкүн эгер сууга батпагандын өзүндө. Вот осындай жагдайлар жана белгиленген орундарда жана бизде калкыма белгилер болот, жана буюктар деп айтабыз го. Солардан асыра жүзгө болмойт. Ол кезде жана биз белгиленген орундарды айта кететин болсок 83 облус боюнча 83 орун бар. Онун ичинде 4 тегин жагажай жана жергиликтүү аткаруучу органдарга тиешелүү. Калган жана 79 орун ал жана бизде жеке менчикте. Яғни торланып көрүнүп турат. Торланып көрүнүп турат. Ол жерде куткаруучулар бар, жана медиктердин посттары бар. Ошол бүкүл жабдыкталган ол жер. Кажет убактында жана көмөк көрсөтө алат. Сол жерде баары суунун түбү текшерилет, жыл сайын шомулуу маусуму басталар алдында жана суунун сапасы текшерилет, сайкесинче баары. Эркин Арылбекулу жана айтып өттүңүз, энди жеке менчикте бизде бар э, шомулуу учаскелер. Ошо орайда солар тарапынан куткаруучулар барбы? Жеке менчик дем алуучуларда. Иә, суу каупсуздугу эрежелерине сайкес шомулуу маусуму басталар алдында жана бүгүн жеке менчиктеги бар бүкүл жагажайлар, дем алуу орундар биз менен жана комиссия ретинде текшерилет жана соларга нускама ретинде биз кагаз таратабыз, жана үлкөн жана домалак столдор өткөзөбүз, алар жана текшеребиз. Алардын эрежелерге сайкес посттары болууна жана куткаруучулардын болууна, бүкүл курал жабдыктардын болууна биз эрежелердин көрүнүктүү түрдө эрежелердин коопсуз жерде тургандарына стендтердин бар болууна биз текшеребиз барлыктарын. Ондай болмаса уруксат этпейсиздер. Ондай болмаса биз сайкес келмесе биз уруксат этпейбиз. Жок, жанагыдай сол жеке менчик фирмалар, жеке менчик мисалы дем алуу орундарында куткаруучулар барбы өздерин? Бар, бар. Ар дем алуу орундарына кем дегенде бир куткаруучу болот. Бир куткаруучу кем дегенде бир кайык болот. Жана спасательный жана күртөшөлөр. Куткаруу күртөшөлөрү баарлыктары болот, куткаруу жана домалактар жана спасательный круктар. Барлыгы жана эрежеге сайкес жабдыкталган баары. Эркин Адилбекулу бүгүн кабарыбызга катышып, бүгүндө сондай аландатарлык маселе, суудагы кауп-катер жайында барынша маалымат бергениңизге алгысымды айтам, рахмет. Кабарыбыз осу менен тамам. Бүгүн биздин студиябызда конокто болгон Караганды облусунун төтөнчө жагдайлар департаментинин ага офицери капитан Жаңабаев Эркин Адилбекулу. Келеси эфирде жүздөшкөнчө аман сау болуңуздар.